Ақтауда ерекше балабақша ашылды. Балабақшаға әдеттегідей бүлдіршіндер емес, ересектер барады. Олар белгіленген тәртіппен жүріп, қадағалауда болады, тіпті балалар сияқты ойын ойнап, дене шынықтырып, бой жаттықтырады деген. Тек ересектер тәрбиеленетін бұл орталықтың кестесі тура балабақшадағыдай, тіпті ас мәзірде толықтай балаларға арналғандай жасалған. Яғни таң міндетті түрде ботқадан басталады. Тәрбиеленушілер тамақтанып болған соң ойнайды, ұйықтайды, арнайы ойын бөлмесі де бар. Ал мамандар ойын түрлері адам миын тынықтырады, саусақтардың қимылдауы ми жұмысымен тікелей байланысты дейді. А в каждом взрослом живет маленький ребенок. Көңілде біз бәріміз баламыз, кейде бала сияқты ойнағымыз келеді. Ойын түбінде философия жатыр. Мәселен, мына топырақ пен ермек саз. Ал ермек саз адамның ойын бөледі. Орталыққа тек қарттар емес, ересектер де келеді. Көбі жалғыздықтан жалыққан, күйзелісте жүрген жандар. Мұнда тәрбиелен жатқандардың бірі Валентина Вайгер. Бала тәрбиесімен үйде отырған келіншек, балам тұрмақ өзімнің де үйренерім көп дейді. Жаңа ғана жасаған жаттығулар өте оңай, бірақ осыны үйде жасамаймыз. Тіпті өзімізге көңілде бөлмейміз. Ал мына жерде бәрі басқаша, балалық шағыма қайта оралғандай күйге түсемін. Балабақшада қазір 5 ересек тәрбиеленеді. Әзірге мамандар сенбі жексенбі күндері сағат 9-дан кешкі 5-ке дейін қабылдайды. Сұраныс артса, аптаның 5 күнде де жұмыс істеуге әзір. Алайда қызмет ақылы тәулігіне 5000 теңге. Зейнеткерлерге жеңілдік бар. Ал психотерапевт мамандар адам санасының дамуын кершегіндіретін бұл әдіс дұрыс емес деп есептейді. Гүлмара Салих, Жәмилә Қибасова, Информбюро, Ақтаудан.